Сәлем достар, бүгін бізде бірінші сыныптың ана тіл сабағы. 6-шы сабақ. Сабағымыздың тақырыбы дауысты және дауыссыз дыбыстар. Бірінші жаттығу. Мәтінді оқы, соқпақ. Әкесі мен баласы мектепке келе жатты. Қар әппақ. Бала анадай жердегі қалың қарға қарай жүрді. Жолдан шығып, қалың қарды бекер омбаладың-ау, деді әкесі. Түстен кейін әкесі мектепке тағы келді. Қайтар жолда бала өзінің ізін іздеді. Ізі жоқ. Өйткені бала жүрген жолмен біраз адам жүріпті. Соқпақ жасалыпты. Бұны байқаған әкесі баласына сүйсіне қарады. Енді сұрақтарға жауап берейік. Мәтін не туралы? Мәтін әкесі мен баласы жайлы. Бала не істеді? Бала қалың қарға қарай жүрді. Бала жүрген іздің басқаларға пайдасы тиді ме? Иә, бала жүрген жердің басқаларға пайдасы тиді. Өйткені ол жерде із жоқ, соқпақ жасалыпты. Енді ол жолмен біраз адамдар жүретін болады. Мектеп, бала сөздеріндегі дауысты, дауыссыз дыбыстарды ата. Енді мектеп, бала сөздеріне дыбыстық талдау жасап көрейік. М дыбысы дауыссыз. Қысқаша дауыс д, з деп жазып қоюға болады, дауыссыз дегенді. Е дыбысы дауысты. Дауысты дыбыс дегенді қысқаша д, ы деп жазсаңыз болады. К дыбысы дауыссыз дыбыс. Т дыбысы дауыссыз. Е дыбысы дауысты. П дыбысы дауыссыз. Дауыссыз дыбыс. Енді бала сөзін жазып көрейік. Бала. Б дауыссыз. А дауысты. Л дауыссыз. А дауысты. Жалпы біздер дыбыстарды екіге бөлеміз. Дауысты дыбыстар және дауыссыз дыбыстар. Дауысты дыбыстарды біз қызылмен белгіледік, ал дауыссыз дыбыстарды көкпен белгіледік. Енді олардың айтылуындағы өзгешеліктерге қарайық. Дауысты дыбыстар созылып айтылады. Мысалы, а, э, е, о, ө, ы, ы, и және у. У дыбысы жақшаға алынып тұр. Өйткені ол бірде дауысты дыбыс, бірде дауыссыз дыбыс болады. Қандай жағдайда екенін еске түсірейік. Егер у дыбысы дауысты дыбыстан кейін келетін болса, ол дауыссыз болады. Мысалы, ауа. Бірінші дауысты жағдайларын есімізге түсірейік. Егерде ол дауыссыздан кейін немесе дауыссыздың алдында болатын болса, онда ол не болады? Дауысты дыбыс болады. Мысалы, дауысты болатын жағдай су, ну, ту. Бұл жерлерде у дыбысы дауысты дыбыс болып тұр. Енді дауыссыз дыбыстарды қарайық. Дауыссыз дыбыстардың дауысты дыбыстарға қарағанда ерекшелігі, олар айтылған кезде созылмай айтылады. Мысалы, б, в, г, ғ, д, ж, з, и, к, қ, л, м,
н, ың, п, р, с, т, ф, х, х, ц, ч, ш, щ. Дауыссыз дыбыстар созылмай айтылады. Енді у дыбысының дауыссыз болатын жағдайын көрейік. Қай жағдайда ол дауыссыз болады? Мысалы, ауа. Бұл жерде ол дауыссыз. Енді екінші жаттығуға қарайық. Жаңылтпашты көркем жаз. Бұл жаңылтпашты дәптерімізге әдемі етіп көркем жазамыз. Қар аппақ, дала аппақ, бәрі аппақ. Қайталаймыз. Қар аппақ, дала аппақ, бәрі аппақ. Жаңылтпашты жаттап аламыз. Үшінші жаттығуға қарайық. Сурет бойынша мәтін құра. Мәтін құрау үшін алдымен бұл жылдың қай мезгілі деген сұраққа жауап берейік. Бұл жылдың қыс мезгілі. Және суретте нелер бар? Кімдер бар? Суретте ағаштарды көріп тұрмыз, шананы көріп тұрмыз, аққаланы көріп тұрмыз. Және балалар аққала жасап жатыр. Енді осылардың барлығын біріктіріп, бір мәтін құрайтын боламыз. Мәтініміздің тақырыбы қысқы ойын болсын, немесе аққала деп алсақ болады. Аққала деп алайық, е? Енді мәтінімізді жазайық. Қыс мезгілі. Біздер бүгін аулаға аққала соғуға шықтық. Бұл жерде сөйлемдерді өздеріңіз қалағаныңызша өзгертсеңіз болады. Мысалы, мен біздер деп алып тұрмын, ал сіздер мына балаға ат ойлап, мысалы, Арман мен Ақжан аулаға аққала соғуға шықты деп өзгертіп жазуға да болады. Міне осылай жаздым. Енді бірлет оқиық. Аққала. Қыс мезгілі. Біздер бүгін аулаға аққала соғуға шықтық. Аққала әдемі болып шықты. Оның қолын ағаштан, мұрнын сәбізден жасадық. Көзі мен аузына тас қойдық. Күшігіміз де бірге көмектесіп шананы сүйреп әкелді. Бүгінгі ойын бізге қатты ұнады. Міне осыған ұқсастырып, өздеріңіз де мәтін құрасаңыздар болады. Сонымен бүгінгі біздің сабағымыз аяқталды. Көңіл қойып тыңдағандарыңызға көп-көп рахмет. Келесі сабақтар міндетті түрде шығатын болады. Сондықтан каналыма жазылып, лайк басып, комментарий жазып кетсеңіздер болады. Сау болыңыздар. Келесі сабақта кездескенше.